Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман және әлеуметтік желіні пайдаланушы көрермен. Западный кітапхана филиалы дайындаған шебердің қолы алтын атты бейнежазбаны ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Зергерлік өнер ерте заманнан келе жатқан, әр халыққа көп тараған сәндік және қосалқы өнердің бір түрі. Алтын, күміс, асыл тас және сүйекті пайдаланып сән салтанат үшін әшекейлі жиһаз, қыз-келіншектердің сәндік бұйымдары мен қару-жарақ, сауыт сайман, ер-тұман, зергерлік өнері болған. Оған тас, сүйек, металл, бояу былғары сияқты материал кең түрде пайдаланылды. Заттарға зергерлік бейне жасау, сондай-ақ бедерлеу, қалыпқа салу, қысу, бір затқа бір затты ойластыру, кіріктіру, ақтау, күмістеу, термелеу, өру, бұрау, тоқмалау, әбзелдеу әдістері жетерлік. Оңтүстік орталық Қазақстан, сыр бойы, Жетісу аймақтарындағы обалар мен қорымдардан табылған көне заман бұйымдары, Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи мешітіндегі тайқазан, Семей музейіндегі Бөгенбай батырдың айбалтасы, Алматы облысы Есік қаласынан табылған мәйіттің алтын киімі, зергерлік өнердің қазақ жерінде ертеден өркендегеніне айғақ. Зергерлік өнерді халық өнері деудің мәнісіне келсек, жасалған сәнді бұйымды баяғыда бір ұста жасап безендірген. Өз заманында аты жөнін халық білген. Бірақ көп ғасырдан кейін оның аты ұмытылып, жасаған бұйымы халықтікі болып пайдаланылды. Өз қол күшімен көп еңбек етіп, сәнді бұйымдар жасаған. Қол өнермен айналысқан ұсталар көшпелермен бірге көшіп қонып жүріп, шебер ісімен өз өнерлерін ілгері дамытып отырған. Бүгінгі таңда Қостанай өңірінде де зергерлік өнермен шұғылданатын жергілікті ұсталарымыз да баршылық. Солардың ішінде мысал ретінде жерлесіміз Азамат Нұртазинді атауға болады. Кейіпкерді әңгімеге тартқанымызда айтқаны: Часто интересовала тема по изготовлению ювелирных изделий, особенно в национальном стиле. Я с раннего возраста собирал информацию, читал различную литературу. После того, как я приобрел нужный инструмент, я оборудовал мастерскую и стал развивать свой творческий потенциал. Сейчас, когда идет поддержка всех видов народного прикладного искусства в Казахстане, это стало особенно актуально. Я, как гражданин Республики Казахстан, поддерживаю эту программу Рухани Жаңғыру, в которой говорится о сохранении и приумножении духовных и культурных ценностей. Думаю, что своим мастерством я вношу вклад в реализацию этой программы и своей задумки изготовления ювелирных изделий не только в готовом формате, но и в национальном стиле. Богатейшее наследие, оставленное нашим народом, стало достоянием музеев частных коллекций не только в нашей стране, но и за границей. Книга-альбом «Раритеты декоративно-прикладного искусства казахов за рубежом» посвящена образцам казахской материальной культуры, хранящимся в фонде этнографического музея города Будапешта. В работе представлены экспонаты казахского декоративного прикладного искусства, а также художественные и этнографические предметы, относящиеся к культуре кипчаков в Венгрии. Многие демонстрируемые изделия относятся к раритетам прикладного искусства. Они существенно дополняют общую картину творческого наследия казахского народа. Книга представляет интерес как для специалистов гуманитарного направления, так и для широкого круга читателей, интересующихся культурой Казахстана. В жизни казахского народа особое место занимает орнаментальное искусство, которое, совершенствуясь, развиваясь из глубины веков, передает нравственно-эстетическую эстафету из поколения в поколение. И сегодня трудно найти отрасль жизни казахов, где орнаменты не оставили бы свой след. В энциклопедии «Казахтын ою өрнектері» представлено более 1000 древних и современных предметов орнамента, систематизированных по форме и структуре, сгруппированных в 12 глав. В книге дан всесторонний научный анализ истории развития, теории и самобытности древнего искусства нашего народа. Энциклопедия издана на 3 языках, ярко иллюстрирована и предназначена для широкого круга читателей. Одним из известнейших знатоков казахского орнамента в стране является мастер прикладного искусства, лауреат премии меценатов Костанайской области Казына, почетный гражданин города Аркалык Шөптебай Байдильдин.
Более 40 лет он рисует и вырезает казахские национальные орнаменты. В его творческом багаже более 1500 образцов. Это настоящий хранитель традиций, который может говорить об орнаментах часами. Шөптебай ага увлекся орнаментом еще в детстве и всю жизнь не выпускал из рук ножниц, даже когда был партийным работником. А в 1991 году, когда партия прекратила свое существование, полностью посвятил себя любимому делу. Начал делать сундуки, стал мастером по дереву и металлу и научил своих 6 сыновей вырезать орнамент. Все свои знания Шөптебай ага почерпнул из исторических трудов, которые он искал и тщательно изучал всю жизнь. Он и сам является автором нескольких изданий о казахском орнаменте. В книге «Оюмен ой айткан елеміз» представлены орнаменты, созданные народным мастером в течение многих лет. Альбом предназначен для широкого круга читателей, студентов, художников и всех любителей декоративно-прикладного искусства. Важнейшее место в традиционном прикладном искусстве казахов занимает ювелирное искусство, которое всегда считалось священным и благородным. Секреты мастерства передавались из поколения в поколение. Ювелирные изделия были красотой и гордостью каждой казахской женщины. Помимо эстетической функции, украшения также выполняли роль оберегов. По представлениям предков, звон украшений способен отпугивать темные силы, а блеск металла отражать все негативное. Любимым металлом казахских зергеров было серебро. В двутомном альбоме «Зергерлик өнер алеме» представлен ряд лучших образцов казахского ювелирного искусства с древнейших времен до наших дней и произведения известных мастеров из разных уголков нашей необъятной страны. Не менее интересен и самобытен другой вид казахского народного искусства – вышивка. Само название вышивки – кесте архаично и в переводе с древнеиранского означает «нарисованное». По мнению некоторых исследователей, семантика этого слова несет в себе отзвуки далеких первобытных времен, когда вышивание еще не было известно человеку, но уже существовал обычай рисовать на тканях и выделанной коже магические знаки, служившие оберегами от темных сил из глаза. Позже охранно-магическую роль стали выполнять вышитые узоры, сохранявшие эту функцию до недавнего прошлого, пока эстетическое начало полностью не вытеснило изначальный смысл вышитого орнамента. Труд члена Союза художников Казахстана Зейнелхана Мухамеджанулы «Казахтын кесте өнері» посвящен этому искусству. В издании рассказывается о видах вышивки, различных способах ее оформления и шитья. Читатели смогут ознакомиться с материалами, инструментами, видами ниток, необходимыми для вышивания, получить полезные советы. Вторая часть книги знакомит нас с прекрасными произведениями вышивального искусства. Құрметті оқырмандар, жаңа көрсетілген кітаптарды Западный кітапхана филиалынан таба аласыздар. Келіңіздер, оқыңыздар. Құрметті көрермен, тұңғыш президентіміз елбасы жариялаған рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы жобаны тамашалап көрдіңіздер. Ұлттық бұйымдардың сұлулығы мен күшін ешкім жойған емес. Зергерлік бұйым қазақтың өнері мен мәдениетін паш етеді. Сондықтан қазақ өнеріміз өшпесін деген тілекпен қоштасамыз. Сау, саламатта болыңыздар.